Құрметті студенттер, сіздерге тіс шегі және тістің қатты тіндерінің тіс шегілік емес зақымдары пәні бойынша тіс жарып шыққаннан кейін туындайтын тіс шегілі емес зақымдар тақырыбында дәрісті ұсынамыз. Дәрісті оқушы терапиялық стоматология кафедрасының ассистенті Молдажан Омаржан Серікқызы. Бүгінгі дәріске сәйкес сіздер сына тәрізді ақау, тіс кіреукесінің эрозиясы, тістіндерінің қатты тіндерінің некрозы, тістердің гиперестезиясы, тістің қатты тіндерінің аса мүжілуі диагноздары бойынша клиникасын, диагностикасын, дифдиагностикасын, емделуін қарастырып, түсініктеріңізді жетілдіретін боласыздар. Жалпы тіс шегілі емес зақымданулар екі топқа ажыратылады. Бірінші топ тіс тіндерінің фолликулярлық даму мерзіміне туындайтын тіс зақымдары. Екінші топ осы дәрісте қарастырылатын тіс жарып шыққаннан кейін туындайтын тістің қатты тіндерінің зақымдары. Бірінші тоқталатын диагнозымыз сына тәрізді ақау. Яғни сына тәрізді ақау бұл жоғарғы және төменгі жақ сүйектерінің тістердің және вестибулярлық беткейлерінде қатты тіндерінде сына тәрізді пішінгеге орналасқан баяу дамитын ақау түрі. Бұл сына тәрізді ақаудың дамуының негізгі этиологиялық факторлары ретінде науқастың ағзасындағы жалпы соматикалық сырқаттарын атауға болады. Оның ішінде эндокриндік жүйенің аурулары, асқазан ішек жолдарының аурулары, әсіресе қалқанша безінің жаңағы патологиясы бар науқастарда дамып жатады. Сонымен қатар жергілікті факторлар ретінде науқас көп мөлшерде үнемі тұрақты түрде жаңағы қышқыл сусындарды, тағамдарды жиі қолданатын болса, және де тісті жаңағы щеткамен тазалау кезінде осы мойын аймағында көп мөлшерде тазалау қозғалыстарын жасап, тіс тіндерін механикалық жарақаттау мүмкін екендігі де қарастырылады. Алайда сына тәрізді ақаудың этиологиясы нақты анықталмаған. Махмудхановтың жіктеуі бойынша бастапқы сына тәрізді ақау беткей, орташа, терең деп қарастыруға болады. Бұл жіктелудің негізінде осы сына тәрізді ақаудың тереңдігі тістің қатты тіндерін қамтып орналасуы жатыр. Сына тәрізді ақау кезінде, яғни науқастың шағымы химиялық, температуралық тітіркендіргіштерден ауырсыну сезімі және эстетикалық жеткіліксіздік болып келеді. Қарау кезінде осы тістің мойын аймағында орналасқан сына тәрізді пішінгейе ақауды көре аламыз. Сүңгілеу кезінде бұл ақаудың шекарасы анық және тістің қатты тіндерінің жұмсармауы, ақаудың түбі қатты, тегіс екендігі анықталады. Және де перкуссия жүргізу кезінде негізі қалыпты болады тістің реакциясы. Температуралық реакцияны қолданып және қосымша тісті жүргізетін болсақ, тістің аздаған және температураны алып тастағаннан басылатын ауырсыну сезімі мазалауы мүмкін. Электроодонто диагностика жүргізу кезінде тістің және сына тәрізді ақаудың бастапқы беткей орташа түрлерінде негізі тістің реакциясы қалыпты болады. Алайда терең түрінде тіс ұлпасына өте жақын орналасқан болса және бұл зақым түрі өте ұзақтан қалыптасқан болса, тістің қуысында да және баяу қабыну өрісі жүріп, созылмалы пульпитке тән реакцияны беруі мүмкін. Сына тәрізді ақаудың салыстырмалы диагностикасы тістің мойын аймағында орналасатын ортаңғы тіс жиегімен жүргізіледі, кіреуке эрозиясымен жүргізуге болады. Бұл диагноздардың ортақ белгісі тістің беткейінде және кіреуке деңгейінде, дентин деңгейінде зақымдану ошағының орналасуы. Ортаңғы тіс жиегі кезінде, яғни ол мойын аймағында орналасса да, тіс жиегіге тән тіс тіндерінің қатты тіндерінің жұмсаруы анықталады және де сүңгілеу кезінде кедір бұдырлық анықталады және тағы да осы жұмсарғандығы анықталады тіс тіндерінің және кіреуке дентин шекарасында сүңгілеу ауырсынуды туындатады. Және де бұл ортаңғы тіс шегі сына тәрізді ақау тәрізді ұзақ уақыт бойы, ондаған жылдар бойы дамымайды. Ортаңғы тіс шегінің даму уақыты, яғни науқас
көп болса бір жыл бұрын пайда болды деп нақты айта алады. Ал сына тәрізді ақаудың дамуына мән берсек, ол ондаған жылдар бойы дамыды. Сына тәрізді ақауды кіреуке эрозиясымен ажырататын болсақ, бұл екі ақаудың этиологиясы жалпы ұқсас, алайда ақауларының орналасу орнында айырмашылығы бар. Кіреуке эрозиясы кезінде эрозиялы ақау тістің осы вестибулярлы аймағында орналасады, алайда мойын аймағында емес, экватор аймағында тістің саудының және шығыңқы аймағында тостаған пішінді болып орналасады. Сына тәрізді ақау кезінде емдеу жүргізуде жалпы емдеу және жергілікті емдеу әдістері қолданылады. Жалпы емдеу ол науқастың ағзасындағы қосымша сырқатты анықтап, сәйкесінше жеке дәрігердің емдеуіне жіберілуі қажет. Ал жергілікті емдеуді ең алдымен реминерализевші терапияны жүргізуден басталады, яғни тістің осы зақымдалған аймақтарын кальций, фторлы препараттармен қанықтыру қажет. Және осы ремтерапия курсы жүргізілгеннен кейін зақымдану ошақтарын пломбалық материалдармен, тұрақты пломбалық материалдармен пломбалауды орындауға болады. Ал егер сына тәріздегі өте терең болып, тістің мойын аймағынан сынып кетуі орын алатын болса, түбір сақталып қалатын болса, жаңағы ортопедиялық конструкциялар штифті тістердің көмегімен қалпына келтіру жүргізіледі. Келесі тіс шегілі емес зақымданудың түрі тістің қатты тіндерінің эрозиясы. Бұл зақымданудың этиологиясы нақты анықталмаған, алайда этиологиялық факторлар ретінде науқасты сұрастыру барысында нақты анықталатын болса, науқастың ағзасында соматикалық сырқаттарының болуы анықталады. Әсіресе қалқанша безінің сырқаты, тиреотоксикоз сырқаты анықталып жатады және көбінесе жиі түрде 40-дан 50-ден асқан әйел адамдарда анықталады. Және де жергілікті фактор ретінде цитрустық жеміс жидектерді көп мөлшерде қолданылуы, өте жиі тұрақты қолданылуы анықталады. Эрозияның бастапқы орташа терең деңгейлерін анықтауға болады. Бұл Максимовский автор бойынша жіктеу. Бұл жерде де яғни эмальдің зақымдану, дентиннің зақымдану деңгейі ескеріледі. Жалпы бұл эрозия кезінде науқастың шағымдары эстетикалық ақауға негізделген. Ұзақ уақыттан бері осы ақаудың бар екендігіне және біртіндеп мөлшерінің өте баяу болса да ұлғайып келе жатқандығына шағымданады. Визуалды қарау кезінде ауыз қуысында тістің вестибулярлық беткейінде экватор аймағында орналасқан, өзіне тостаған тәрізді пішіні тән шекарасы анық ақау анықталады. Бұл ақауды сүңгілеу кезінде қуыстың осы ақаудың түбі қатты тегіс болып келеді және ауырсыну туындамайды. Қосымша әдістерді қолданып, мысалы метилен көк ерітіндісімен боясақ, бұл ақау боялмайды. Алайда 5%-дық және йод тұнбасымен бояу кезінде түсінің және бұл ақаудың ерітіндінің сіңіруі, боялуы орын алады. Қосымша әдістерді жүргізсек, термодиагностиканы жүргізетін болсақ, электродонты диагностиканы жүргізетін болсақ, қалыпты тістің реакциясы анықталады. Тістің қатты тіндерінің эрозиясын бетке тіс шегімен, ортаңғы тіс шегімен, сына тәрізді ақаумен ажыратуды жүргіземіз. Енді тіс шегі түрлерімен ажыратқанда тағы да мән береміз. Тіс шегі кезінде тістің қатты тіндерінің жұмсаруының орын алуы және тіс шегінің эрозиялы ақау секілді өте ұзақ ондаған жылдар болу дамымайтындығы көп болса 1-2 жылда дамып тістің қатты тіндерінің жұмсаруы мен жүретіндігіне мән береміз. Және де қосымша әдістерден әсіресе метилен көк ерітіндісін қолданып бояу кезінде тіс шегілі зақымданулар боялады. Енді тістің қатты тіндерінің эрозиясы мен сына тәрізді ақаудың ажыратпалы диагностикасы осының алдыңғы осы жоғарыда айтылды, сына тәрізді ақауды қарастыру кезінде.
Келесі тістің қатты тіндерінің некрозы. Некроз кезінде тістің қатты тіндері бүкіл тістерді қамтып және орналасатын өте ауыр сырқат түрі. Бұл некроздың дамуының негізгі этиологиялық факторы осы тістің қатты тіндеріне органикалық қышқылдар, буының немесе органикалық қышқылдардың тікелей әсер етуінен туындайды. Яғни бұл осы органикалық қышқылдар өндірісінде жұмыс жасайтын, кәсіпорындарда жұмыс жасайтын жұмысшыларда, ұзақ уақыт жұмыс жасайтын жұмысшыларда туындауы мүмкін. Яғни жеке қорғаныс шаралары бұл өндірісте өндірістің және жұмысшыларға арналған жағдайы жасалмайтын болса, вентиляция жүйесі дұрыс құрылмаған жағдайда дамып жатады бұл некроз. Бұл некроздың дамуының осы қышқылдық, радиациялық, компьютерлік және мойындық некроз түрлерін ажыратады. Бұл әсер ету этиологиясына байланысты ажыратылып тұр. Қышқылдық некроз жаңа айтылған өндірістегі зиянды факторлардан туындайды. Адамдарда радиациондық некроз онкологиялық ауыз қуысындағы онкологиялық сырқаттарға байланысты химиотерапия алған науқастарда, егер алдын ала дайындық шаралары жүргізілмесе және осы химиотерапия кезінде именно сәулемен емдеу кезінде тістерді қорғау жүргізілмесе туындайды. Компьютерлік некроз компьютер алдында ұзақ уақыт жұмыс жасайтын және де демалу мен жұмыс режимі реттелмеген адамдарда туындап жатады. Мойындық некроз. Мойындық некроздың себебі бұл науқастың ағзасында қосымша сырқаттар, ұзақ уақыт дамып келе жатқан созылмалы сырқаттардың болуы әсер етеді. Некроздың яғни клиникасында науқастар осы тістердің кіреукенің дентинге дейін жалаңаштануына, тістердің өте қысқа мерзімде мүжілуіне, жаңағы шайнау жүктемесін көтере алмағандықтан мүжілуіне шағымданып келеді негізінен. Ары қарай бұл қарау кезінде осы зақымда тістердің бүкіл қатары бойынша эмаль деңгейінде тіпті дентиннің жалаңаштануы мен мүжілуін анықтауға болады. Осы некрозға қосымша тіс шегілі зақымдануларды қосылып кетуі мүмкін. Егер алдын ала қарастырылып, бұл науқастар диспансерлік учетқа алынып, емделу шаралары жүргізілмеген жағдайда. Енді ажыратпалы диагностикасы тіс шегімен жүргізіледі негізі. Алайда тіс шегірі зақымдануға, және некроздағыдай бүкіл тістердің зақымдануы тән емес, және де бұл жерде науқастың және кәсіби зияндылықтың болуына, және сәулелік терапия мен ем қабылдаған, қабылдамағандығына, сол этиологиясына өте мән беріп, анамнезі мұқият сұрастырылуы қажет. Емдеу шаралары бұл жерде науқасқа түсетін жаңағы кәсіби зияндылықты жою қажет болады, немесе төмендету қажет болады. Кәсіпорында жұмыс істейтін жұмысшылар, қызметкерлер, олар өздерінің жеке қорғаныс шараларын, жаңағы жеке қорғаныс киімдерін және де органикалық және қышқылдар мен тыныс алу кезінде респираторларды үнемі қолдану шаралар оларға ұсынылады және ол шаралар қамтамасыз етілуі қажет. Ал ауыз қуысында енді жалпы жергілікті шаралар бұл міндетті түрде осы некрозбен зақымдалған тіндерді алып тастау жүргізіледі. Артынша жалаңаштанған сау қатты тіндер ремтерапия көмегімен және кальций препараттары көмегімен кальций фторлы препараттармен қанықтырылады. Олардың минерализациясы қалпына келтірілуі үшін осы ремтерапия курсы жүргізіледі. Ремтерапия курсы өтілгеннен кейін тістің сауыттық бөлігін ортопедиялық конструкциялар, яғни жаңағы металл керамикалық сауыттар көмегімен сауыттар көмегімен жекелей қалпына келтірілу жүргізіледі. Алайда бұл шаралар өте қысқа уақытта жүргізілмейді, сондықтан бұл науқастар міндетті түрде диспансерлік есепке алынуы қажет, бақылауда болуы қажет. Емдеу шарасы осы кезең-кезеңімен жүргізілуі қажет.
Келесі тішегілі емес сақымдану түрі тістердің гиперестезиясы, яғни тістің қатты тіндерінің аса жоғары сезімталдығы. Бұл кездерде науқастың шағымы тістерде зақымдалу болмаса да, тістің сауыты сау болса да, осы аса жоғары сезімталдық химиялық температуралық тітіркендіргіштерден туындап жатады. Гиперестезияның, яғни бұл жерде негізгі себебі тістің эмалінің бетке қабатының желінуін жатқызуға болады, бұл жергілікті себеп ретінде. Немесе тіс шегілі емес сақымданулардың бастапқы кезеңдерінде де осы гиперестезия симптомы көрініс береді науқаста. Немесе де науқастың ағзасындағы соматикалық сырқаттар, ауыз қуысының жаңағы микрофлорасының, ауыз қуысында сілекейдің құрамы, сапасының өзгеруі, төмендеуі кезінде де тістердің гиперестезиясы түрінде науқаста симптоматика болуы мүмкін. Гиперестезиясының ағымы бойынша осы тістің қатты тіндерінің үш деңгейін ажыратады. Бірінші деңгей температуралық тітіркендіргіштерден туындайтын сезімталдық. Екінші деңгейлі гиперестезия температуралық және химиялық тітіркендіргіштерден туындайтын сезімталдық. Және де үшінші деңгейлі гиперестезия тактильдік және химиялық тітіркендіргіштерден туындайтын сезімталдық. Сонымен қатар бұл гиперестезиялы жиі мазалайтын науқастарда анамнезін сұрастырсақ, бруксизм, науқаста стресстік жағдайлардың жиі болуы, парадонт, ауыз қуысын қарастыру кезінде парадонт ауруларының анықталуы орын алып жатады. Бұл кезде енді емдеу шарасы негізінен ремтерапия курсын жүргізуге негізделген, яғни тіс беткейлерін және тіс қақтарынан мұқият тазалаудан кейін осы ремтерапия курсы, яғни кем дегенде 10 процедура күнделікті немесе күнара жүргізіледі. Бұл кезде қолданылатын препараттар сол фторлы, кальцийлі препараттар аппликация түрінде тіс беткейіне қолданылады. Яғни тістің қатты тіндерінің минерализдену үрдісін жақсарту мақсатында жүргізілетін шара. Тістің қатты тіндерінің мүжілуі. Бұл диагнозда тістің тіс шегілі емес сақымдану түріне жатады. Қалыпты жағдайда физиологиялық мүжілу болады, бірақ ол өте баяу, адамның бүкіл тіршілігі барысында орын алады. Тек 40-50 жасқа жеткенде ғана бұны тістің жаңағы шайнау тістерінің бұдырларының, алдыңғы тістердің кесу қырларының төмендеуін бақылауға болады, бірақ бұл үрдіс өте баяу жүреді. Физиологиялық мүжілу бұл шайнау жүктемесіне байланысты туындайды. Ал патологиялық мүжілу, яғни тістің қатты тіндерінің аса мүжілуі және қысқа уақыт болғанда бірнеше жылда мүжілуімен, яғни сауыттық бөлігінің тістің қысқаруымен орын алатын үрдіс. Грушиков бойынша бұл мүжілудің үш деңгейін анықтауға болады. Бірінші деңгей сауыттың 1/3 бөлігін қамтып мүжілуі, екінші деңгейі сауыттың 1/2 бөлігін қамтып мүжілуі және үшінші деңгей сауыттың сол толықтай мүжілуімен орын алады. Бұл патологиялық мүжілудің этиологиялық факторлары негізінен науқастың ағзасындағы соматикалық сырқаттарына негізделеді. Асқазан ішек жолдары сырқаттары, эндокриндік жүйе сырқаттарына және бұл жалпы фактор болатын болса, жергілікті фактор ретінде науқастың ауыз қуысының және ауыз қуысында парадонт тіндерінің созылмалы сырқаттарының болуы осы тістің қатты тіндерінің мүжілуіне мүжілумен қатар жүреді. Және де тағы да әсер ететін фактор ретінде науқаста және стресстік жағдайлардың көп болуы, бруксизм, яғни түнгі уақытта тісін шықырлатудың созылмалы болып кетуі әсер етеді. Және тістердің жарып шығу ақаулары, тістің орналасуының бұзылыстары, тістемнің бұзылыстары да осы мүжілуге, патологиялық мүжілудің туындауына әкеледі.
патологиялық мүжілудің, яғни науқастың шағымдары, яғни бастапқы бірінші деңгей кезінде аса жоғары сезімталдық түрінде тітіркендіргіштерден туындайтын сезімталдыққа шағымданады және де эстетикалық ақауға шағымданып келеді. Бұл патологиялық мүжілудің емдеуі осы үш деңгейіне сәйкес кешенді түрде жүргізіледі. Себебі екінші, үшінші деңгейлі патологиялық мүжілу кезінде сауыттың осы 3-2 бөлігіне дейін қысқаруына байланысты науқастың шайнау қызметі бұзылады. Және самай төменгі жақ буынының қызметі бұзылып, артроз, артрит тәрізді және де самай аймағында туындайтын ауырсыну тәрізді ауыр жағдайларға алып келуі мүмкін. Сондықтан бұл жерде емдеу шарасы кешенді түрде жүргізіледі. Стемді, яғни қалпына, биіктігін қалпына келтіруге негізделеді. Яғни самай төменгі жақ буынының қалыпты жұмысын қамтамасыз етуге негізделеді. Стемнің биіктігін қалпына келтіру ортодонтиялық, ортопедиялық конструкциялар көмегімен жүзеге асырылады. Сонымен дәрісті қорытындылайтын болсақ, бүгін қарастырылған, бұл дәрісте қарастырылған тақырып тіс шегілі емес зақымданулар. Яғни бұл зақымданудың түрлері тістер жарып шыққаннан кейін жас ерекшелігіне байланыссыз туындайтын зақымдану түрлері. Және бұл аталған зақымданулардың негізгі этиологиялық факторлары ретінде көбінесе осы науқастың ағзасындағы соматикалық сырқаттарды атап өтуге болады. Және ауыз қуысының гигиенасының төмендеуі, ауыз қуысының басқа да тіндерінің, әсіресе парадонт тіндерінің сырқаттары да себепші болатындығын атап өте аламыз. Бұл жерде де тағы да бір-бірінен ажырату үшін және де басқа диагноздармен салыстырмалы диагностика жүргізу үшін міндетті түрде тексеру әдістерін реттілігімен қолдану қажет екендігін түсінеміз. Және де бұл сырқаттарда емдеу шаралары тағы да тістің қатты тіндерін минерализациясын жақсартуға, яғни ремтерапияны қолдануға негізделген және де ауырлық деңгейіне байланысты пломбалық материалдарды қолданып шектеруге де болады. Ал егер ауырлық деңгейіне байланысты және ортопедиялық, ортодонтиялық конструкцияларды қолданып, ұзақ уақыт бақылауға алынып, емделуі қажет диагноздар қарастырылды.